Әдеттегідей шымылдықтан бастаймыз, дәстүрден ауытқымай шымылдық жабылсын. Жабылуда, жабылуда. Өзі қарапайым, өзі ақылды. Деп мақтап кетсем осы жерде енді. Жарайды, көп созбай, Абзал шақырам, келе ғой. Бірақ неге дәл Абзал, неге Бауыржан емес әшке еңіп отырған? Абзал енді өзімізді ашық сөйлейді да енді. Қалай бар солай айтады да? Тұрмысқа шығуға қанша уақытта дайынсыз? Әрине тұрмысқа шығу дайынмын, өткені жігіт дайын болса қыз дайын емес пе? Келін мен ененің арасында достық сезім болу керек. Ене мені сынаса өте орынды. Ас үйге қалайсыз? Ооо, үй шаруашылығы, ас пісіру менен қалған ғой ол жұмыстың бәрі. Иә. Мен енді жасым 25-те бола тұра, осы уақытта бір тамақ істей алмасам, несіне қыз болып жүрмін, дұрыс па? Нағыз ауылға келін боламын мен енді. Ырымға, гороскопқа сенесіз ба? Ырымға дейсіз ба? Ырымға сенсек қазір өмір сүрмейтін шығармыз мына заманда. Мен сенбеймін, енді ала жіп таптамау дегендерді былай-былай енді білесің ғой оны. Егер ертең Абзал мен арақатына жақсы өрбіп келе жатса, отбасы тарапынан қарсылық туындаса, не істейміз? Кім мен жақтан қарсылық туындаса, неге қарсылық туындайды? Өткені мен осы жерге жіберген сол кісілер емес пе енді. Қош келдіңіз. Рахмет. Сізге мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Өзі жалпы ашуланшақсыз ба? Жоқ, ашуланшағымыз, кез келген жағдайда сабыр сақтаймын мен. Студент кезіңізде былай бұзық болғансыз ба? Ән айтам, билеймін, арасында қыздарға тиісем дегендей ғой. Шымылдық ашып алып жалғастырамыз ба, жоқ әлде? Иә, шымылдық ашып береміз бе? Жалғастыра, шымылдық ашып, ашылсын. Алғашқы әсер қандай? Кезек сенде, Абзал. Иә, жақсы. Қош келдіңіз. Рахмет үлкен. Мен примерно ойлап отырмын, маған сөйлеген сөздеріне қарап, мә, Замира сияқты келдім екен. Сырт келбеті. Жоқ, мінез жағынан айтамын да. Замира сияқты қыз келдім екен деп. Ой, Замира чирушір ғой. Оқты асып кетеді ғой. Оған ондайға жетпейміз деңіз. Ой, жетпеймін. Ойбай, басым кесіліп қалып жүр. Рахмет, тағы да таңдап келгеніңізге. Жалпы, мынандай сұрағым бар. Ата-анаңыз Қызылордада тұра ма? Әрине. Сіз мына жақта кіммен тұрып жатырсыз сонда? Әпкем үйінде. Әпкеңіздің үйінде. Аха, сөз, рахмет. Соны білейін дегенім. Ал баян, сізде қандай әсер? Бөлісе кетсеңіз. Әсер жақсы. Бәрі жақсы. Үндемей қалдыңыз ғой. Шымылдық ашылғаннан кейін. Сұрақ қойсын енді, былай әңгімеді. Не айта беремін? Қазір сырласуды айтып беремін, сырласуға барып отырсақ. Жақсы, ал Ая сұрақ қоямын дейді. 1-2, алло. Сәлеметсіз ба, қош келдіңіз. Рахмет. Сізге сұрақ, мінезіңіз өте тік екен, және де сізге осы жағынан сұрақ қойып кетейін деген. Тік мінезділігіңізден осы кезге дейін өмірден немесе біреуден таяқ жедіңіз ба? Жоқ, ешқашан таяқ жемедім. Неге ондай сұрақ, Ая? Жоқ, просто негізінде өмірде көріп жатамыз ғой. Мінезділердің бәрі өмірден таяқ жесе сонда өмір сүрмейтін еді ғой ешқайсы деймін. Көп нәрсені көріп жатамыз ғой өмірде. Шыншыл немесе тік мінезді адамдар көбінесе өз ойын жеткізген кезде немесе өмірден таяқ жейді, өмірде бумеранг болып қайтып келеді, немесе біреуден таяқ жейді ғой сол жерде. Әр қадамыңды анық бассаң өмірден таяқ жемейсің. Негізінде мен өзім көбінесе шыншылмын ғой, тек мінездімін, айта салам ойымдағы нәрсені. Біреуден таяқ жедім деп айта алмаймын, бірақ өмірден таяқ жегенім бар. Осында мінезім үшін. Қандай сәтте? Мінез үшін? Негізі маған мама айтады, Ая, кішкене басыл деп, өткені көп нәрсені айтып тастаймын да ойымдағы нәрсені, сосын артынан өкінем. Себебі өмірде шынмен рас. Ол нәрсе көп жерде қиыншылықты алып келеді, жақсылықты алып келеді, себебі бір жағынан жақсы, бір жағынан жаман дегендей ғой. Иә, түсінікті. Асқар мырза. Иә, рахмет, Диана ханым. Мен де мына жерде мен не көріп тұрмын? Иә, баянның тік мінезділігін көріп тұрмын, мен де бәрі айтып жатыр ғой. Апама жеземсай деп айтайын десем, Абзал уже басылып қалған сияқты да. Енді бұндай қазақ қызы қандай болу керек, иә? Бұндай тік мінез емес, беттен алып төстен шауып емес. Мен беттен алып төстен шабам деп айтқан жоқпын, біріншіден айтып қояйын сізге. Мен шабам деген жоқпын, ер адамды өлелгенше сыйлаймын дедім. Пожалуйста, тыңдаңыз, андағы мінезіңізбен өзі шаптыңыз, жай-жай жақындап келесің маған қарай. Мен шапқан жоқпын, шамесіге шауып айтқан жоқпын. Сондықтан да, иә. Шапсам жаман болады дейді баян, Асқараға байқап сөйлейік. Иә, иә. Мен Абзалға қарап отырмын да, енді екі аяғын бір етікке тығатын қыз келіп тұрған сияқты да, қанша айтқанмен Абзал енді ер азамат қой. Әйел бір сағат төмен тұру деп өзіңіз айттыңыз, иә? Мен бір сағат төмен тұрамын дедім. Абзал енді барынан қолынан келгенше ұстап тәрбиелеп алатын шығар деп ойлаймын да, ал сіздің мына мінезіңізбен ертеңгісіз
күйеңізбен де, енеңізбен де жұлысып кететін сияқты көрініп тұрсыз. Бір-біріне сай келек деп ойлайсыз басқараға? Адамның сырт келбеті алдамшы болады, ал біріншіден сіз ертең менімен бірге, мен тұрмысқа шыққанда, мен сізді қонаққа шақырамын. Сіздің сырт келбетіңізге. Қалай сыйластықты көрсетемін сізге сол кезде. Жоқ, сырт келбетіне. Рахмет. Сырт келбетіне сөз жоқ, тек ішкі мінезі уже сыртқа шығып тұр, соны айтып отырмын сізге кішкене. Ал Ілияс? Негізі абзал бетіңнен не деді жаңа маған? Қазір айтып алайыншы, күте тұр. Кім бетіңнен деді? Негізі абзалға жабылып отырғандарыңыз дұрыс емес. Абзал ер жігіттік негізі менің ойымша қасиетін істеп отыр. Сөйлемей, ертеңгі күні іспен дәлелдеймін деп отырған жігіттердің бірі деп ойлаймын мен абзалды. Дұрыс. Келісесіз, иә? Абзал несіне қорқады деймін да? Бәріміз бір пенде емеспіз ба? Бір жерде басшы. Абзал неге барлығы сені қорқып отыр дейді? Қорқып отырсың ба? Былай ғой. Қорқып отқан жоқ. Просто былай да, осыған дейінгі, білмеймін, осыған дейінгі келген үміткерлерім жанында көбінесе мен сөйлейтінмін да, основном мен сөйлейтінмін. Енді бұл жерде қазір келіп баян өзінің жаңа оқиғасын сөйлей беретіндерді көріп-көріп, енді мен сөйлейші дедім ғой. Баян, мен сөйлеп алайын, жарайды, жарайды. Сонымен соны бәлкім баянның қазір сөйлеп отқанын көріп па, бәлкім ойлап қалған шығар, абзалды екі аяғын бір етіп кетті. Жоқ, мен бір аға сөз айттым, мен сөйлеп алайын дедім, тыптыныш отыра қалды. Осыдан ақ білуге болады қандай қыз екенін деп ойлаймын өзім жалпы. Абзал жасырын түрде сынап алды. Гүлшат, Ая айтып жатыр ғой, тік мінезіңізден таяқ жедіңіз ба деп. Негізі ондай қағида жоқ қой, мысалы менің де мінезім, Альмираның да, Наргизаның да мінездері тік мінезді, ер мінезді кішкене бетке тіке айта салады деген сияқты. Сонымен мен ойламаймын, ол мінезге байланысты таяқ жүреді деп. Өмірден кез келген адам таяқ жеуі мүмкін. Және Аяның әңгімесіне қарағанда сен өмірден емес, өзің біреуден өзің таяқ жеген сияқтысың да, сондықтан да сен солай қабылдап отырған сияқтысың, иә? Біреуден таяқ жедің ба осы мінезіңмен? Негізінде Гүлшаттың сұрағы қызық. Жаңа айтып кеттім ғой, ешкімен таяқ жеген жоқпын деп. Таяқ жеп қалайын деген кезім болған. Жоқ, біреуден таяқ жеп қалайын деген кезім болған. Бұрышқа тақаған кездерде болған. Неге сен үйтесің деп. Бірақ мен ол кезде адамның күші жетпейді, мен оны білемін, мен ұруға. Және де ешқашан олар сізден қорықпаймын. Қорықпаймын да, және де тік мінездігімнен тайынбаймын. Біреу келіп ұрып жатса да өкінбеймін. Себебі өзім ойымда жеткіздім, айттым. Және де мына жерде біреудің таяқ жейсің немесе анамнау деп айтудың қажеті жоқ. Мен қазір кішкене есейдім, ол кезде кішкентай болдым. Қазір әр айтқан сөзіме және өзім ісіме жауап беремін. Ая, сен қазір өзің сөзіңе өзің қарсы келіп отырсың да, жаңа айтып жатсың. Сіз баянға айтып жатсың да, сіз осы мінезіңізбен таяқ жеп көрдіңіз ба дейсің да, бірақ өзім мен ешкімнен таяқ жеген емеспін дейсің. Вот тік мінезділердің бәрі таяқ жемейді негізінде. Ол егер сен таяқ жеп қала жазасаң, демек сенің өзіңнің қателігің шығар. Жоқ, мен тікелей үміткерге сұрақ қойған болатын, себебі менің мінезім басқа ғой, менің ісім басқа. Ол үміткердің ісі басқа болуы мүмкін, және де тік мінезділігі де басқа болуы мүмкін. Мен саған соны айтып жатырмын, сен өзіңнің мінезіңе байланысты таяқ жегің келген шығар. Тік мінезділер де әртүрлі болады, өзің сияқты қабылдайдың қажеті жоқ. Оның тік мінезділігі басқаша шығар, ол өзін басқара білетін шығар. Кейбір адамдар бар тік мінезді, бірақ өз-өзін ұстай алмайды, және де өзінің сөзіне жауап бере алмайтын адамдар бар. Мүмкін бұл өзінің ісіне жауап береді, сөзіне жауап беретін адам шығар, және де ешқашан таяқ жемеген шығар. Мысалы, мен ондай болмауы мүмкін, иә? Айтып алдым да, қашып жүретін адам болсам, мүмкін. Онда мен таяқ жейтін едім. Қалай болса да мен сенің осы сөзіңнің жаңа айтып жатқан кейбір адамдар бар, өзін басқара алмайды. Тікелей осы жерде отырған біреуге қатысы бар ма? Жоқ, тікелей біреуге қатысы жоқ. Жететін адам өзіне жетеді ғой. Қыздардың таяқ жегені туралы әңгіме болған қызық екен негізі, иә? Иә, Альмира. Негізі Аяға олай тегі бір тоже қадалып қалдым, қажет жоқ деп ойлаймын. Ая сұрағын қойды, сұрағына қатысты өзінің өміріндегі жағдайын айтты, өзіне жауап берді, үміткер жауабын берді, онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Дұрыс сұрақ. Керісінше мен де сол сұрақ қойғым келеді. Тек қана мына жерде барлығы қойсын, кішкене жетсін деген ниетпен бізде аузымыз жұмып отырып қаламыз кезінде. Жалпы тік мінезділіктің түрі көп деп білемін мен де. Жалпы шапалақтың түрі сияқты ма? Иә, енді көп қой, шапалақтың да түрі бар деп айтып жатады ғой бөтелер. Сол сияқты тік мінезділіктің де түрі болады. Тік мінезділігің мысалы кейбіреулер көп сөйлейді, ол одан ештеңе мағына жоқ. Кейбіреулер айтады, ол дөп басып айтады зато.
одан бір пайдасы болады. Ал көп сөйлеп, ішіне бір болмайтын қисынсы әңгіме айтса, ол адамның бір жүрегіне немесе көңіліне тисе, сол кезде таяқ жеуі мүмкін. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі дегеннің нағыз кезі сол кезде болады. Ал тік мінезділігін жаңағыдай шошаңдап бірдеңе айтса, тоже сондай болады. Ал дөп басып бірдеңені кесіп айтсаң, саған ешкім ештеңе демейді. Және де жаңа кім баян айтып жатыр, ол таяқ жемедім деп. Мен де айтқым келеді, ол таяқ жемедім деп айтатын адам, ол жынды адам өзін жынды демейді. Бір өзіңде ішінде қалады бір, әй, осы жерден кеттім ау мен деп. Таяқ жеген кезінде, ай, осы тілімнің бір кесір болды-ау деп ойланып қаласында, бірақ оны іштей жібермейсің. Сөйтеке өзіңде қалатын дүние. Оның бәрін ашып айта берсің, нең қалады деген ойында болады жалпы. Тік мінезділік ғылымдарын доктор Альмираға рахмет. Рахмет, аға. Иә, Нұрсұлтан. Негізі, кейде ойланып отырам да, осы Альмираның өзі айтқаны дұрыс та всегда. Басқалар айтса, ол дұрыс емес болып шығады. Өйткені, қазір ғана ол жандәулетті қорғады да, үміткерге қадалды. Ал Гуччи енді кімге ойын білдіріп еді аяға, енді не қадалып отырсыңдар дейді. Сонда түсінбеймін мен, что бұл жерде ең ақылды Альмира ма деп ойланады. Аха, білгеніңе соны рахмет, Нучон. Мен соны мойындамай жүрем, рахмет мойындап айтып жатқаныңа жалпы тағы да. Мен байқадым, 2-3 күн болды, Нучон. Бір әңгімеме өзі кірісіп тиісетінін тапты, өз шығарды сондай әдетті. Немесе бір әңгіме айтсам, ақылды сен, сенікі ғана прав болу керек пе? Онда сөйлемей отырайын, сөйлей ғой өзің. Мен жайған аян сөзін рас екенін, қойған сұрағын рас екенін айттым. Ал мен үміткерге жандәулеттің сұрағын мойындатсам, ол жайғана сұрадым, неге үйтіп айттыңыз, онда тұрған не бар? Қазір мен саған да айта аламын, неге маған тиісіп отырсың деп. Ал қойдым, жауап бер. Негізі, ол соңғы күндер маған тиіс жүрсің деген енді өтірік болды енді Альмира. Қойшы, Нучонтай, айнал. Сені біле бұл тұрды. Мен түсінем, Бутябай тиіссе, мен түсінем, Бутябай андасанда бір қытық ұстап, ұйқысыған байға самаған Альмира деп бір тиісе алатын әдеті болады. Ал Нучонды білмеймін, не үшін тиісіп керісіп отқан. Жа, тиісіп отқан жоқ, бұрыс, Альмира, сен, когда өзің айтқанда саған білмейді, деп айтайықшы мына жерде, иә. Бұл жерде алаң ұрысу алаңы емес, екі жанның танысып, екі жастың келіп тоқсатын жері, жүректердің кездесетін жері, және әңгімеде осы төңіректе болса, бұл жайлы әңгімені қозғамасақ деген бір өтініш. Үштен кейін қозғасақ мүмкін болатын шығар. Иә? Жандәулет? Сізге тағы да бір сұрақ қойсам бола ма? Осы сұрақты байқап қойшы тағы да. Ойланып ал, жақсы сұрақ ойланып ал. Жоқ, негізі байда. Альмираға тек етпесін. Сіз айтып жатсыз да, енемен келін боп араласқанына қарағанда дос ретінде араласқан жақсы деп жатырсыз да. Енді негізі енемен келінді салыстыру ол мүмкін емес та, ол 10 емес, 100 емес, ол саны жоқ, саты төмен тұрады да, ол екеу екі нәрсе. Енді осының қазір енесін ене демей, апа демей, мама деп жүр ғой көп жастар. Соның арқасында қазір мынау мама деп екеуі дос ретінде қарап жүрген арқасында қазағымның кәдімгідей келіндік қасиетін білдіретін қара орамалы жерге тапталып жатыр да, осындайлардың арқасында. Ол ене болып қалу керек, өзінің анасы ол өзінің анасы болып қалу керек, екеуінің орнын екі түрлі оны шатастырмау керек. Міне тәрбие сонда ғана болады деп ойлаймын мен. Қазіргі келін болып түскеннен кейін сол ата ене келінді өз қызындай қабылдайды көбісі, дұрыс па? Орамал мен саған тақпаймын деген жоқ. Жоқ, ол орамалда емес мәселе. Бірақ бұл кез келген ата-ана кезінде баласына түскен келінін ол қыз ретінде қарайды. Бірақ сол келін өзін сол енесіне дос ретінде емес, өзінің енесі ретінде қарау керек та. Вот сол кезде болады. Енені анамдай көремін мен. Иә, мен айтсам болма? Ал Наргес, иә. Енді қазір Жандәулет айтып жатыр ғой, екеуі дос болатын болса, дос ретінде араласатын болса, ене мен келіні дейді, орамал жерге тапталып жатыр дейді. Орамал достық жерге тапталып жатқан кездері бар, мысалы былай қарағанда. Қаланың ориентациясы болады, кейде орамал тақпақ қой деп ата-ене өзі рұқсат берген кез болады. Наоборот, деки, сен келін болып бардың ба, сен ол үйдің екінші маман ретінде қабылдаңсың, айтасың, ене болып қалады, өзіңнің туған анаң болып қалады деп. Ол да сен өз үйіңде қонақсың дейді, қыз өз үйінде қонақ. Ол по-любому баратын қара шаңырағы ол өзінің жаңағы жарының үйі да былай қарағанда. Ал енді мен қазір баянға қарап кімді көріп отырмын, мысалы өзімізді көріп отырмын, кішкене тік сөйлейтін, ойын тез айтып тастайтын, эмоциясын білдіре білетін адамда былай қарағанда. Тек бұл сөйлегеннен қарағанда өзінің нақты керек нәрсесін айтып жатыр былай қарағанда. Ал енді ол дәл енді ене мен келін арасында достық болу керек дегенге мен келісемін оған. Иә, түсінікті, рахмет Наргиз. Ал Бауыржан. Жандәулетке риза болдым. Ойы ашық екен, біздің ел сияқты дар дей ма десем, жоқ, маған дес. Жалпы негізі Жандәулеттің айтқысы келгені, қалай айтсам болады, баяғыда бір ақсақал бір ауылды билейтін еді, қазір бәрі бір келіннен аса алмай қалды деп тұр ғой әңгімені ашығында келген кезде ше. Шымкент алыстан көреді дейді ғой, иә бауыржан. Шымкент алыстан. Жалпы бұл жерде енді баян былай айтты ғой, достық сезімде болу керек деп.
себебі енемен келін ол өте қиын ұғым ғой. Бізді айтасың ғой тойда мысал, қолыңыз ұзарды, тіліңіз қысқарды ма деген сияқты. Негізі қолыңыз ұзарды, істейтін ісіңіз қысқарды деп жақсы айтпаймыз да, автоматически миында былай тұрып қалады. Неше түрлі келіндерді көреміз, бір метр ары шығады енесін жамандап кетеді. Ал неше түрлі келіндерді көреміз, енесі нашар болса да сыйда енесін мақтайтын да. Бұл жерде енді келінге байланысты. Қыз барған кезде оттай жанып, күлі болып шығам, сол үйді бақытты болам емес, бақытты қылам деп бару керек сияқты. Сондықтан бөрді мен ене мен келінің арасында ыңғайға жығылу ол келінге міндетті. Келін енесін қасқабағына қарау керек, келін ененің айтқанынан шықпау керек, келін енесін үйретеді, соны өзіне алу керек. Барша қазақтың қыздарына, барша қазақтың қыздарының құлағына алтын сырға деп осыны айта аламын. Енең қазақта жақсы сөз бар, әкешең жынды болса байлап бақ дейді. Сол сияқты енеңкі дұрыс. Мен шапалақты не үшін айтамын? Мен шапалақты не үшін айтамын? Мен шешем жылатпасын деп айтамын. Мен оны алтын сырға деп айтамын. Сондықтан да енелеріңізді, аналарыңызды құрметтеңіздер. Себебі мынандай бір әңгіме бар. Баласы әкесіне айтып отыр дейді да, папа маған не тілейсіз десе, сол кезде баласы әкесі айтады дейді баласына. Мендей әйел ал десе, әйел тұрып айтыпты да. Қалай өз балаңа жаманшылық тілеп отырсың деген сияқты. Ол әйелің уже қандай екен белгілі болып қалды да, сол сияқты өзің өзің болашақта ене болған кезде саған келінің қандай көзқараспен қарап, қандай күтім жасағанын аңсайтын болсаң, сен сол фантазияңды өзің енең істе. Сол кезде сенде бәрі болады. Айтып болдың ба? Иә, барлығы данышпан. Қазір енді мен айта кетейін, келгеніне бір апта болды. Байқап отырым, осы бағдарламада 2-3 адам бар екен, ең ақылды, ең дана. Сол ақылды дана адамдарға сұрағым, осы бағдарламада осынша уақыт бойы не істеп отырсыздар? Сіздерге қояр мен шақ сұрағым бар. Ілияс, кешір, сұрағың өзіңде қалсын. Қазір міндетті түрде қоясың, себебі қазір қойсақ ұзаққа кетіп қалатын сияқты. Иә, Абзал, солай ма? Солай. Сондықтан бірінші осындай даудамай басталмай тұрып сырласуға барасыздар ма? Иә, әрине, біз сіздер шығарып саламыз, иә, олай болса. Ал Баян, тез. Қатысушылардың пікіріне сенсек, бұл жігіттің бірнеше жүзі бар. Қайсысын көрсетеді екен? Ілияс, келе ғой. Неге Ілияс? Өзіңіз жақсы көрген ұнады. Бойыңыз қанша сантиметр? 1.70. Сіз қызғаншақсыз ба? Орнымен. Бос уақытыңызда немен айналысасыз? Шаңғы тебу, сноуборд тебу, экстремалды спорттың түрлері, парашютпен секіргім келіп жүр. Жарайды. Yes. Алып тастай енді. Әдемі осындай сұлу қызды көріп кішкене. Қобалжып отырмын, ренжімеңіздер. Ешқашан да қысылмаңыз, мен сіздің жаныңызда боламын. Сен болыңыз өз өзіңізге. Жарай ма? Мына жерде дау бастап қажет емес, ару қызымызды шошытып алмайық, иә? Жалпы негізі ұнатып келдің бе әлде? Осы жігіт қандай жігіт? Бір зерттеп көрейінші, неғып бүйтеді, неғып осындай іс-әрекеттер жасайды деген сияқты мақсатпен келдің ба? Зерттеп білгім келді, өзіммен сөйлесіп. Болашақта бәрі жақсы болып жатса, иә? Отбасы болып жатсаңыздар мысалы, ол өзің ғана жақсы көріп жүрсіз, сол дұрыс деп ойлайсыз, ол эгоист қапарады ғой мысалы, өзің ғана ойлап жүреді, өзің ғана жақсы көреді, өзі бірінші орынға қояды деген сияқты, қалай ойлайсыз? Ол кісінің де ата-анасы бар, сол үшін ол өзің ғана ойламайды. Диана ханым, мен ойлайын да, Ілиястың өзі осылай жексұрын болып көрінуден ләззат алатын сияқты. Ілиясты енді сыртта көріп жүрміз, ол қандай екен. Сыртта Ілияс басқаша кәдімгідей қыздарды сыйлайтын, қарапайым. Бір сөзбен айтқанда 200 деген келеді, иә? 200-лік, иә, бар. Оны өзі де мойындап айтты, ол бар екен. Бір кішкене мәдениетті болайықшы. Кешке кездесесіңдер ме? Әрине кездесеміз. Уақыт жоқ. Әрине кездесеміз. Ал дәл қазір сырласу бөлмесіндегі Абзал мен Баян сұлуды ортаға шақырайық. Қандай шешімге келді екен бірге білейік. Қыз базар жоқ, танысып жалғасады.